Шорға туалақ. Шорға туалақ шөл һәм сахраларда жасайтығын жүдә сергек һәм сұлу құс. Ол Өзбекстанның қызыл кітабына кіргізілген. Бұл құс азы, қысқарып бара тұрған түрі сапанады. Бұл дегені табиғатта оның саны азайып бармақта һәм оны сақлап қалу жүдә ахметлі. Тек арнан үстірт тегісіклерінде, Қызылқұм шөлдерінде һәм Қаршы шөлдерінде жасайды. Бұрын ол Мырза шөлдеде үйә құрған. Бірақ қазірде ол жерлерде аз ұшырасады. Бұл құс ұшып өтуші түрі сапанады. Ол бақардай біздерге келіп үйә салады. Ал қыста ысы өлкелерге, Құбы Азия һәм Хиндстанда өткереді. Не үшін шорға делінеді. Бұл құс жерде жүдә тез жуыра алады. Соның үшін ұсылай аталған. Оның пәтлерінің реңі сахра топырағы һәм құрғақ шөлдерге ұқсайды. Сол себепті дұшпанлары оны байқауы қиын. Ол әрқилы жәндіктер һәм майда кемірушілермен азықланып, табиғат тең салмақтылығын сақлауға жәрдем береді.